Сәлеметсіздер ме, курс тыңдаушылары! Сіздерге «Өмір қажетті дағдылар: жеке қаржыны басқару» курсын ұсынамын. Мен, Арайлым Ерболқызы Бексемұратова, курс авторы, экономика магистрі, 16 жылдық тәжірибесі бар мұғаліммін. Мен өз мамандығыма берілгенмін және әріптестеріммен өсіп жетілуіне көмектесу үшін білімім мен тәжірибемен бөлісуге қуаныштымын. Жалақыңыздың тым тез жоғалып бара жатқанын байқадыңыз ба? Саяхаттау, үй сатып алу немесе өз бизнесіңізді бастау туралы армандарыңыз қол жетпейтін сияқты ма? Себебі ақшада емес, керісінше, оны қалай басқаруды білмейміз. Қаржылық сауаттылық көп нәрсе жасау туралы емес. Бұл шешімдер қабылдау, шығындарыңыздың бақылау және болашаққа жоспарлау туралы. Ақшаңыздың қайда кететінін және оны қалай көбейту керектігін білген кезде өмір оңайырақ және сенімдірек болады. Қаржылық сауаттылық курсын оқып болғаннан кейін сіздер келесі дағдыларға үйренесіздер: жеке бюджетті басқару және шығындарды бақылау, жинақ пен қаржылық жастық құру, ірі сатып алулар мен ұзақ мерзімді мақсаттарды жоспарлау, қарыздар мен күтпеген шығындардан қорғану және қаражатыңызды көбейтіп, ақшаны өміріңіздің игілігі үшін пайдалану. Қаржылық сауаттылық сізге тек білім ғана емес, сонымен қатар еркіндік пен сенімділік береді. Қалай өмір сүруді, қайда инвестиция салуды және жақындарыңызға не беруді таңдау мүмкіндігі. Қаржылық сауаттылыққа бағытталған әрбір қадам қарызсыз, күйзеліссіз және қажетсіз шектеулерсіз өмірге жасалған қадам. Қаржылық сауаттылық өмірді өзгертетін дағды. Ақпараттандырылған шешімдер, ақшаны бақылау, таңдау еркіндігі. Біздің курсымызға қосылыңыз. Бүгін бастасаңыз және ертең ақша сізге қарсы емес, сіз үшін жұмыс істейді.